Good morning, my dear pupils. How are you today? If you're ready, let's start our today's lesson. Open your copybooks and write down today's day. Today's our new theme is food and drink 2. Open your books at pages 88 and 89. Healthy world. Exercise number 14. Which of these do you like? Which don't you like? Мына 14-ші тобында берілген заттардың қайсысын сен жақсы көресің, қайсысын ұнатпайсың. Ол үшін алдымен біз бірінші бұл сөздердің аудармасын біліп алайық. A bar of chocolate. A bar of chocolate. Bir kesek şokolad. A bottle of cola. Bir butilke cola. A carton of juice. Bir kaptama şırın. A jar of honey. Bir kutu bal. A loaf of bread. Bir bölge nan. A pocket of peas. Bir kaptama burşak. A pot of yogurt. Bir kaptama yogurt. Walnut. Жиржаңғақ, пинат, арахис, крекер, крекер. Exercise number 15 at page 88. Read and choose the correct word. 15-ші жаттығуда бізде мана 14-ші жаттығуда берілген сөз тіркесі бойынша табуымыз керек. Екі сөздің біреуін қолданамыз. A pocket or a carton of juice. Бұл жерде бізде алдыңғы 14-ші жаттығуда a carton of juice деп берілді. Бір қаптама жеміс шырыны деп. Қалған жеті сөйлемді өзіміз 14-ші жаттығуға қарап орындаймыз. Study spot. Ереже. We use some only in affirmative sentence, with countable nouns in the plural and with uncountable nouns. Biz some деген сөзді тек қана болымды сөйлемдермен саналатын жекеше саналатын зат есімдермен және саналмайтын зат есімдермен қолданамыз. Саналмайтын саналатын зат есімдермен тек көпшілік түрде ғана қолданамыз. There are some apples. Бұл жерде бірнеше алмалар бар. Алмалар деп отырғанымыз apples бұл жерде саналады. Енді there is some cheese. Cheese дегеніміз ірімшік. Бұл саналмайды. Бұл жерде бірнеше ірімшік бар. We use any only in interrogative and negative sentence with countable nouns in the plural and with uncountable nouns. Any сөзінде біз сұраулы және болымсыз сөйлемдерді қолданады екенбіз. Оны қандай зат есімдермен қолданамыз? Саналатын және саналмайтын зат есімдермен қолдана береді екенбіз. Бірақ саналатын зат есімдердің тек қана көпше түрінде қолдана аламыз. Are there any apples? Бұл жерде алмалар бар ма? There aren't any apples. Бұл жерде алмалар жоқ. Is there any cheese? Бұл жерде ірімшік бар ма? Қандай да бір ірімшік. There isn't any cheese. Бұл жерде ешқандай ірімшік жоқ. We use a and an with countable nouns in the singular. Біз a және an деген артикльдерді саналатын зат есімдердің жекеше түрінде ғана яғни бір деген жағдайда ғана қолданамыз. A mango, an apple. Mango, бір mango, бір алма депті. Бұл жерде қай жағдайда a, қай жағдайда an-ды қолданамыз. Егер сөзіміз дауыссыз дыбыстан басталса, онда ә артиклін қолданамыз. Ал егер сөзіміз дауысты әріптен басталса, дауысты дыбыстан басталса, онда ән артиклін
қолданады екенбіз. We can use words such as jar, loaf, bottle, can, etc. with uncountable nouns. Біз бір қорап, бір бөтелке, бір консервленген деген сөздерді саналмайтын зат есімдермен қолданамыз. Some cola, a can of cola. Бірнеше кола немесе бір бөтелке кола. The next exercise 18 at page 89. Write the words in the right box. Some and деген сөздер берілген, солардың қайсысына жатады, мына берілген сөздер. Біріншісі апельсин ағылшын тілінде orange, екінші сәбіз carrot, crisps чипсы немесе қытырлақ картоп дегенді білдіреді. Potato картоп, honey бал, onion жуа, banana банан, an apple алма, йогурт йогурт. Енді қайсы самды біз есімізге түсірейік, қандай сөздермен қолданатын едік? Саналма саналмайтын зат есімдермен қолданамыз. Және бұны тек қана болмыс сөйлемдерде қолданамыз. Келесі ә артиклінің саналатын зат есімдермен дауыссыз дыбыстың алдында қолданамыз. Ал ән артиклінің саналмайтын саналатын зат есімдермен дауысты дыбыстың алдында қолданамыз. Okay, your homework, exercise number 19 at page 89. Read and choose. Оқы және таңда. There are some sausages. Бұл жерге бірнеше шұжықтар бар. Келесі, is there some or any pizza? Бұл жерде қандай да бір пицца бар ма? Біз some деген сөзді қандай сөйлемдермен қолданамыз? Any деген сөзді қандай сөйлемдермен қолданатын едік? Естеріңізге түсірейік. Some деген сөзді біз тек қана болымды сөйлемдерде қолданамыз, ал any сөзін біз тек қана болымсыз және сұраулы сөйлемдерде қолданады екенбіз. Бұл жерде сұраулы сөйлем болғандықтан any болады. Is there any pizza? Бұл жерде қандай да бір пицца бар ма деп сұрап тұр. Қалған төрт сөйлемді өзіміз дұрыстап құрайық. Okay, guys, the lesson is over. Goodbye.